Мен тайквондо жайлы ойландым. Тайквондога, мен тайквондога катышканым тууралы сенин эстүүң бар ма, жок па, билмейм, бирок мен тайквондога катышкам да, Мира. Ал канча жыл катыштың? Енді жыл демей ақ қояйын, бір ұзақ уақытта емес, 3 күн, 3 рет қатысқан. Мәссаған, 3 күн, сен бірнеше жыл қатысқан адам сияқты айтып отырсың ғой, Айдар. Онда сен 3 күн қатысып, бұл 30-шы наурыз күні онда сенсация жасамай ақ қойсаңшы. Онда маған сен көмектес, еліміз үшін мен осы күнді бір атаулы іс жасағым келетті. Егер қызығушылығың болып тұрса, сен келесі бейне материалға назарыңды аудар. Екеуміз бірге көрейік. Жақсы, бірге көрейік. Бұл спортты шынымды айтсам, өзім бала кезімен қызығатынмын. Бұл кезде жағдай жоқ, спорт онша дамымаған еді. Кентау қаласынан тіпті өзі спорт деген атымен жоқтым. Оны өсе келе тайквондоны ұмыттық. Уақыт өте келе одан кейін әскерден келгеннен кейін бала кезімде тайквондо есіме түсті. Өзім үйде жаттықтым. Одан кейін естідім Түркістан қаласында осы жақын жерде тайквондо осы жерде ғана бар екен. Тайквондода ең алғаш жетістігім менің осы 2014 жылы чемпионат Қазақстан болды елімізде. Сонда екінші орын алған. Ең алғашқы шетелдегі жарысым болды, халықаралық дәрежедегі жарыс болды. Фуджейра қаласында. Сонда мен үшінші орынға ие болған. Одан кейін 2015-те Қазақстан спартакиадасында алтын жүлдегер болдым. Бірінші орын алдым одан. 2017-де соңғы чемпионат Қазақстан болды. Ода уже бірінші орын алдым. 2018-де Азия ойындарына қатыстым, үшінші орынға ие болдым өрді. 2018-дің аяғында тағы да чемпион Қазақстан болдым. Енді барлық спортта қарағанда адамның өзін несі болды, талпынысы спортқа деген ол болмасы осы енді шығанда спортта ішінде жетістікке жетпейміз. Ең үлкен ерекшелігі басқа спорттардан қарағанда аяқтың бойдың ұзындығы өзім дегенде. Біздің спортта тағы да аяқтың ептілігі өте қатты қажет. Өйткені көптеген соққының түрлері көп, айналып теуі, секіріп теуі деген сияқты. Ішке теуі, басқа теуі. Алдағы уақытта Құдай қаласа ақпан айының аяқ жағында Иордания елінде олимпиадалық лицензия болады. Соған Құдай қаласа қатысып, жеңіске жетіп, уже Токиода болатын олимпиадаға барып, еліміздің көк туын желбіретсек деген мақсат бар.